Мен қайдамын? Ё-моё, мен қайдамын? Е, достар, сәлем достар, сіздермен бірге Компот және де бүгін бізде достар, сіздермен бірге Компот, бүгін біздер өзіміздің выживаниеміз деп мен қояйын. Мұнда мен білмеймін, түрмеден, түрме ма мынау не? Осы жақтан білмей пайда болдым. Лайк басып кеттіңіздер. Ё-моё, достар, ана жақта қараңыздар. Ай, есікті сындырамаймын. Есікті сындырамаймын. Мен мұнда вообще не үшін түстім екен, вообще білмеймін тіпті. Бүгін полицейскийлер жоқ. Йо, достар, короче, біздер де білмеймін. Бүгін полицейскийлер жоқ, короче. Ұйықтап алайын. Мына не істесем болады, достар? Қалайынан қашсам болады? Е, айтпақшы, достар, мен мына сундукты не етпеппін ғой. Е, кешке ма? Достар, біздерде кирка бар. Енді біздер қашып кете аламыз. Бірінші, білмеймін. Жайлап көреміз енді, достар, кеттік. Достар, білмеймін, көреміз қазір. Есікті сындырмай ақ қояйын. Мына достар, мында да қараңыздар, шетелдер бар екен, ә? Босатып кетеміз бе бұларды? Қой ұрсын апасына. Мына жақ қояйын. Я, ана екінші қабат. Ана мына жақтан шығатын жер. Мына жақтан шығатын жер, иә? Достар, анда темір есік тұр. Демек, кіруге болмайтын жер. Бірақ біз кіреміз. Демек, бұл шығатын жол ғой. А. Сіздер білесіздер ма? Түрмелерде болатын еді ғой. Қиын жерлер, андай не, ең қауіптілерді қамап қояды. Явно мынау қамалатын жер сияқты. Мына вообще люкті көрейікші. Ема, мына дәл сол жер ғой. Қорқынышты, қорқынышты. Мен өтші қазір ұсталып қалмай тұрғанда қашу керек маған. Сонда мына жақта мен шығатын жері қай жақта болуы мүмкін? Екінші қабат қой деймін. Мынау бір рет сонда. Екінші қабаттан қуады осы. Балконнан шығамыз ба, не істейміз? Мынау не? А, қазір жер, мына бөлмені ашуға қойды. Мына полицейскийлердің отыратын жері ғой. Қаш, қаш, қаш. Достар, мынау не? Қаш, көрейік. Е, достар, достар, достар. Достар, мен, короче, шығатын жерді таптым. Қалқай. Мен енді үйіме қайта аламын. Бірақ мен іздеуде деген карта жоқ. Карта бар. Картада жүрмейін әйтеуір. Достар, короче, кеттім мен, бір қаштым мен, неғып тұрамын? А, достар, сонда мынау пляждың қасындағы не ма? Достар, Достар, мынау біздерде кемемен келген, мен бір ретте БМВ-мен келген. И одан кейін кемемен келген пляж емес па? Мына дәл осы пляж ғой. Демек мен қайтатын жолды білуім керекпін. Қайту оңай болады, қайту оңай болады. Ой. Сонда жалпы мыналасын көріп шығайын. Сонда осы машинамен әкеледі ұрыларды. Мұнда айдайтын адамдардың ұры несі болса, мұнда не кімдердікі ғой деймін. Солар. Онда мен қаштым, достар. О, мынау ұшақ па сонда полицейлердің? Мощный. Қашу керек, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Достар, осымен видео бітсін онда. Мына жақтан такси ұстайтын шығармын. Такси де жоқ қой мына жақта. А, жоқ, былай ғой. Адамдардан сұрап көрейін. Мына жительдерден сұрап көрейін. Сұрап көрейін, сұрап көрейін, сұрап көрейін. Житель, житель, житель. Ей, кімсің сен? Ей, сен ауылдың пляжға келген жігіт емессің ба? Иә, мен сол Компотпын ғой. Ей, Компот, қалайсың? Не, мұнда не қылып жүрсің? Пляжға келсең сен кемемен не андай заттарыңмен келетін ғой. Мен сол түрмеден шықтым. А, анау түрме ма? Онда мен сен туралы ештеңе білмеймін. Айтпаймын ешкімге, уайымдама. Айтпа жынды. Айтпаймын, айтпаймын. Қашу керек ма? Камера көрмей тұрған егер. Білетін шығар, білмеймін. Пожалуйста, пожалуйста, мені көрмей ақ қойыңдаршы. Мен қайттым, қаштым. Міне орманда бәлен байырға жүгіремін ба, не істеймін енді? Қашу керек. Достар, мен орманда жүріп жүріп ақыры жеттім. Ана аяқты кеме біздерде. Міне біздің қала. Қалаға келдім, достар. Кеттім, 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 кеттім. Кеттім, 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 кеттім. Достар, біздерде біз таптық, өйстіп қаласқа кіре алмаймыз. Опять. Жайт кузницамызға кірейік өзіміздің. Осы етіп қыз қашан арестен шығады екен, соны әлі уайымдап жүрмін. Жайт мына каменный кирканы мында қояйын. Соны мына ақшалардың барлығын алып, достар, қоғысты арестен шығарып алайын ба? Или жаңадан жер алып үй алайын ба? Онда айта кетіңіздер, жақында ауылға барамыз, ауылдан да көріп жатырмыз.